Армысыздар, ардақты ағайын, футбол сүйер қауым. Футбол жанашырларына ФФК ТВ мен Қазақстан футбол федерациясының бірлескен жобасын назарларыңызға ұсынамыз. Ел футболы жайлы сараптамалық бағдарламаның қазақ тіліндегі алғашқы санын қабыл алыңыздар. Арена төрі бағдарламасының алғашқы қонағы Бақтияр Байсейітов. Сәлеметсіз. Қазақстан футболына еңбегі сіңген маман, Қазақстан футбол федерациясының вице-президенті. Бүгін бізбен бірге ел футболы жайлы сөз қозғамақ. Ал Бақтияр мырза, біріншіден әңгімеміз ұлттық құрама командасынан бастасақ деп ұсыныс бар. Иншалла, мына біздің құрама команда дейміз, өзіміздің енді бас өзіміздің командамыз әр елде осы құрама команда болады. Неге десеңіздер, әр өз чемпионаттарында қандай клубный нелер дейді ғой, командалар өздері жақсы болса, мысалы елдерінде, Испания еліндегі, Германия еліндегі, басқа да елдердегі жақсы клубтары жақсы болса, олардың құрама командасы да жақсы болады. Сол себептен бізде енді өзіміздің мына құрама команданы қазір көріп жүрміз. Мына халықтың көңілінен шықпай жатыр. Неге десеңіздер, осы әрі қарасаң, мына Исландиядан да ұтылды, мына жақын арада. Одан кейін Ресей командасымен тең түсті 0-0. Кейін мына кешегі ойында мына Буркина Фасо деген командамен 12-ші неде тағы да тең түсті. Сол себептен мына бізге көп телефон шалып жатқан адамдар. Неге десеңіздер, біздің Қазақстанда өте жақсы, шын ниетпен жақсы көріп футболды. Соны біздің құрама командамыз қалай ойнайды екен, Құдай қаласа осы енді бір шығатын күні бар ма екен, жақсы ойыншылар бар ма екен. Біз енді мына келе жатқан 18 жылға 2018 жыл мына неде болатын, Москвада өтетін әлем чемпионатына біз қатысына аламыз ба екен деген ниетпен келеді ғой бәрі. Сондай ниетпен бізде енді неге бардық осы ойынға Буркина Фасо елімен. Олар енді біз ойладық, өздерінің енді құрама командасын, основной құрама командасын әкеледі ме деп. Бірақ олар өйерде ойыншылары үлкен ағылшын командаларында елінде, Франция командаларында ойнайды, жақсы командаларда. Сол себептен олар үшінші, даже екінші емес, даже үшінші құрама командасын әкелген. Неге десеңіздер, әр командадан бір-екі ойыншыларды жинап, сөйтіп құрастырып дегенде, сөйтіп әкеліп бізге ойын көрсетті. Сонда да біздің ойыншыларымыз онша көңілден шықпады. Жанкүйерлер біраз ашуланып айтады ғой, неге десеңіз, олар да біліп жатады. Оның алдында интернет бар бізде, қарайды. Қандай немен келіп жатыр бұлар, мынандай бұрын білетін, жақсы білетін ойыншыларда қарайды, мұна основной составқа жоқ, екіншісі ма, үшіншісі ма, сөзі олар жоқ дейді. Сөйтіп звондап бізге, бұл неменеге бұлар бізді сыйламай ма дегендей қылды. Келді енді. Келгенмен біздің оларға бет қарастарымыз онша болмады. Біз енді ондай екінші командасымен келсін, үшінші командасымен келсін. Біздің бар неміз оларды ұту керек еді. Мақсатымыз. Ұтып, жанкүйерлерімізге жақсы ұтыс несін көрсетіп, жақсы ойын несін көрсетіп, комбинациялар көрсетіп, сөйтіп көңіліне шығу керек еді. Бірақ бізде олар үшінші составымен келсе де, біздің ойыншыларымыз Қазақстан құрама командасы болса да, өздерінің ойындарымен бірінші өзіміздің жанкүйерлердің көңілінен шықпады. Соған өтінішке орай қатты қиналып дегендей, қанша телефонмен не естіп, мына жанкүйерлерден, бұл не бұл, қашан шығамыз, бұл ойнай аламыз ба, ойнай алмаймыз ба? Біз недегі, не дейді, біреуі маған бітеді,
бір команда ма жоқ кофенің аты ма деп айтады. Мен айтам, қайдағы кофе ол не ғой, бір ел бұл, Буркина Фасо деген. Мықты команда. Бұл неме, олар бұрын ойнамаушы еді ғой футболды. Олар бізден жақсы ойындарды көрсетті ғой бір моменттерде. Мен айтам, қазір футбол ойнай алмайтын халық жоқ, бәрі ойнайды. Бірақ олар шын пейілмен ойнайды. Шын пейілмен, намыспен ойнайды. Бізде сол көрінбеді ойында, алаңда. Біз қанша күтіп отырдық енді. Қарайсың ғой енді. Қасымызда жаңағы нелерде отыр, солардың келген енді бастықтары, жаңағы ложада. Сөйтіп сұраймын ғой мен, Қазақстан елін осы күнге шейін білдіңіздер ме десем жоқ. Мен айттым, вот енді білесіңдер деймін. О, жақсы екен, елдеріңіз жақсы екен, халықтарыңыз тамаша екен, өте көңілдері жақсы екен, бізге енді қол шапалақтап, бізге нелерін беріп жатыр, енді жылы лебіз айтып жатыр, осындай дейді. Мен айтам, сендердің мына футболистерің қандай состав десем, біз енді әшейін мына нелерден алдық. Неге десеңіздер, біздің нелеріміз, ойыншыларымыз үлкен командаларда ойнайды. Солар келе алмады. Өрде ақырғы ойындар. Турдың где-то 27-28 турлары олар жібермеді деп айтты. Сонда мен өзім ішімнен өкпелеп, сонда айтқан нем ғой, интервьюімде да. Әр адам, әр футболист өзінің құрама командасына шыққанда барлық нәрсені ұмыту керек. Оның үйінде жұмысы бар ма? Оның әйелімен ұрысып қалды ма? Оның бір проблемалар бар ма? Мына финансовый жөнінде. Олардың бәрін ұмытып, осы неге шығып, алаңға шығып. Сол шын несімен жүректен ойнап, сөйтіп халықтың көңілінен шығу керек. Жанкүйердің қолына. Сол кезде біз өзіміздің немізді тырысып ойнап, намыспен ойнасақ, бұл ұтатын команда еді. Яғни ойын кезінде поляда комбинациялар да болды. Иә. Біршама комбинация болды, ойын біраз болды, бірақ гол болған жоқ. И сөзіңізге қарағанда намыс болған жоқ па сонда? Бұл жерде енді бір-екі өзіміздің жаңағы нелеріміз, футболистеріміз жаңа ойнайтын, Смаков сияқты, жаңағы мына Исламханды да онша не алған жоқпыз, көрген жоқпыз. Жаңағыдегі біздің қорғаныс та, шабуылшылар да онша алаңда өздерінің комбинацияларымен көрінген жоқ та. Соны осындай жолдастық кездесуде көрсете алмаса, мысалы, біз енді 12-сіне білесіздер, 12-ші мына неде, 12-ші неде Түркиямен ойнаймыз үйінде. Сол кезде ол официальный ойын ғой. Мынау жолдастық кездесу. Ал енді нерде есе бұлай қорқып, или бұлай мұнай бола ма, болмай ма деген комбинациямызды көрсете алмасақ, официальный ойында қалай көрсетеміз? Мысалы деймін. Ол жерде обязательно очко алу керек. Бұл жерде ешкім сенен неғып тұрған жоқ. Бірақ та сен намыс ойнап, халыққа ойнап, мына жанкөрге ойнап, соны ұтсаң, саған жанкөр лебізін айтып, жақсы қол шапалақтап, саған не айтады осында, біздің құрама команда достойын екен деп ойынға. Ол ондай болған жоқ. Ол бұл енді бас бапкердің несі. Неге десең, мен ол бөлмейді ау деймін. Онда бөлігі болмайды бас бапкерге. Бұл жолдастық кездесу, бұл әшейін шоу бір деп, или официальный ойын ба деп, оны бөлме керек. Ол айту керек. Міне, бүгін ойнайсыңдар ма? Ойнайсыңдар. Сендерге осындай халық кеп отыр. Олар да билеттен алып отыр. Сендер осы жақсы ойын көрсетіп, бүгін ұтпасаңдар, шын намыспен ойнап, гол болмаса да, мына көңіліне шығуларын керек, жанкүйердің. Сонда сендерге қарап отқан телевидение бар, қалап отқан стадионға келіп отқан адамдар бар. Оны кейін қанша олар неден шығар, шетелдерден звондайды. Сендер ойнап жатсыңдар, қалай ойнап жатсыңдар деп жаңағыдай телефонмен. Солардың көңіліне шығусын, сол кезде сен құрама командасы болсаң, сен шын пейіліңмен ойнау керек. Сонда ғана біздің құрама бір жерге жетеді ау деген ойдамын. Бақтияр аға, осы құрама командасына енді
Қазақстанда ең үздік, ең жақсы ойыншылар шақырылады. Олар өз клубтарында мықты ойнайды. Күштерінде аямай, жүгіреді, топ тебеді, гол салады керек кезде. Неге ұлттық құрама командасында өзіні анда-санда ғана көрсетеді? Оны о кезде, мысалы, мен соны айтып жатырмын ғой, бөлуге болмайды дегенім сол ғой. Бұл бас бапкерден несі, өзінің айтатын айту. Осы өзінің құрамасына жинап алған жаңағыдай футболистерге, ойыншыларға, мынау сендер менің қарамағыма келдіңдер ма? Мен еш нәрсені білмеймін. Қай клубта ойнап жатсың сен? Мысалы, Ордабасыда ма, Астанада ма, Қайратта ма, маған бәрібір. Сендер жерге келдіңдер ма? Мына келдіңдер бүгіннен бастап. Сен менің біздің қарамағыма өтесіңдер ғой. Сендер 100%-ке немен ойнап алғарың керек, ынтамен. Ойнамайсыңдар ма? Сен маған керек емес. Болды, бір айту керек та. Неге десеңіздер, мен қанша мына өзім высший школа тренерді оқып жүріп, Москвада, мен көргендерім бар. Мысалы, Бесков деген бас бапкері болды, Спартакта, білесіз қой енді. Ол құрама командасы Советский Союз кезінде де істеді. Сонда Хидеятуллин деген ойыншылар болды, білесіздер ғой? Бессонов деген ойыншылар болды. Сонда көріп, жаңағыдай Хидеятуллиндер даже мынандай жүгіру кезінде, мысалы, бір нені, упражнениені до конца не қылмайды, тренировкадан шығарып тастайды. Сонда мен қайран қалушым. Мынау сборныйдың ойыншысын Спартакта ойнап жатқан жағандай шығарып тастады ғой дейді. Авторитет. Сонда мен ойлашым, мынаны қарашы, мына бас бапкердің қандай строгий екен деп. Қатал екен. Аямайды екен. Ешкімді шығарып тастайды. Сол кезде мен ойлашым, мынаны қарашы. Действительно, оларда намыспен былай немен, шын жүректен, шын немен ойнамаса, қазір желание болмаса, алып тастайды деп. Соған енді былай да қарадым. Енді мағанда мына жерде бізбен бірге отырған жаңағыдай жанкүйерлерді бір-бірімізге қараймыз, бұл не болды? Анау ненің комбинацияны до конца давай етпейді. Мына жақтан что-то аяғын алып қалады. Мына жерде до конца жүгірмейді. Мына жақтан что-то артқа қайтпайды. Бір-бірін подстраховка жасамайды деп. Енді оның бәрін айта бермейсің ғой енді. Команданы жамандай бергенде болмайды ғой енді. Жақсылай бергенде де, мақтай бергенде де бізде түк жоқ, мысалы. Если әр команданы 3-0, 4-0 ұтып атсақ, онда айтатын ек, қойшы, Буркина Фасоны қазір бытшын шығарамыз деп. Бірақ оған тілің бармайды. Неге десең, командаң сені подвайт етті, ұталмады. Егер де қазір командамыз, осы құрама командамыз, мынау нелердің бәрін ұтып, жаңағы анау Чехиямен ойнадық, дұрыс па? Латвиямен ойнадық, дұрыс па? Турциямен ойнадық, Исландиямен ойнадық. Бәрін бытшын шығарып өшерде 10 очкомен или 11 очкомен келе жатсақ, мен айтатын ем, мыналар енді өздерін сәл неғып жатыр ғой, басқа Түркияға дайындап жатыр ғой деп мен ойлаушы. Эксперимент жасап. Мынаны енді, мынадай әшейін, не дейді анау? Екінші немен ойнағандай, скорост 4-ші не алған жоқ, 3-ші скоростпен ойнады дегендей қылды. Айтуға болатын еді. Қалай айтасың олай? Анадан да ұтылды, мынадан да ұтылды, анадан да ұтылды, мынадан да ұтылды. Мына жерде еще күшін Түркияға жинап жатыр десек, ол да бізге тілме бармайды да енді. Соған қарағанда менде қанша өкініп, қанша ұйықтамай дегенде ойлайсың, қалай бұл құрама команда деген, бір енді осы халқымыз, 17 миллион халқымыз бар, соның ішінде неужели бір 20 бала тауып, осыны ойната алмай жатырмыз-ау дегенде айтамыз ғой енді, мысалы. Соған қарағанда мен өзіміздің мына футболистерге айтатын, сен шақырды ма? Шақырды. Сен ұйықтамадың ба? Сағат 5-ке шейін, мысалы. Сен ұйықтамай келдің бір жақтан. Ертең ойын. Сен составқа сені қойды ма?
айналайын ойынға шықты, сол жерде барлық ненің бәрін таста, қанша күшің бар, шықпай қой. Әйтпесем тұрып өзіңді көрсетіп, анандай мына жерге жүгірме, ана жерге жүгірме, ана жерде онша жай ойнап, мына жерде алдай алмай, ана жақта не қылмай десең, онда халық басқа көзімен саған қарайды, сыйламайды. Ал сен барлық жақсы жағдайлармен бәрі жаңағыдай ойнап, барлық команда 11 адам жаңағыдағы айтады ғой, өліп талып ойнап шықсаң, сол кезде сені халық біледі, сенің жаның беріп ойнағаныңды, сөйтеді да сені ұтылып қалсаң да, тең түссең де саған айтады, сендер бүгін жақсы ойнадыңдар ғой, бірақ болып тұрады ғой, ондай айтады ғой, байдың қызында да болады. Сонда сөйтеді де, олар түсінеді сені, уже өздері айтады, ұрыспаңдар бұлар жақсы ойнайды дейді. А ондайды көріп тұрған жоқпыз пока. Сол себепте менің қорқатыным мына келе жатқан Турция командасынан сондай мәнмен шығып, бір-біріне орысша айтады ғой, ссылаться етіп, мынау анаған сенеді, мынау мынаған сенеді. Әр адам бірінші өзіне сену керек. Әр футболист. Оны кейін барып бір-бірін поддержка жасау керек. Бір-біріне көмектесу керек. Бір-біріне сөзбен де, мына қимылымен де көрсету керек. Ойнайық та мына қарап тұрсын ғой, бізге бұл ойнамасақ болмайды бізге. Бізге түсінбейді халық оны кейін. Бізді оны кейін барып жолда көрсе, онда өйтіп ойнағанша өле салыңдар дейді ғой, қазақтың сөздері. Стадионға да келмейді. Стадионға да келмейді. Өздерің көріп тұрсыңдар қанша халық жинайды ғой. Сендер жақсы ойынмен көрсетіп тұрғанда, мысалы, Латвияны да ұтып, Чехияны да ұтып, Исландияда ұтып, сөйтіп не алғанда сендерге қанша халық келеді еді. Дұрыс па? Үш ойында есе сендер, мысалы, 9 емес, ешкім болса 7 ашық алғанда. Қандай болады? Әжептәуір болып қалады, дұрыс па? А қазір не? Мынау келе жатыр, кейін 3 ойын сыртта ойнаймыз. Енді бәрі біздің футболистерге не ғой? Өздері жақсы жиналып, кейін бас бапкерін жақсылап, сыйлап, не болмаса оған поддержка дегенде беріп, енді бар шын пейілмен ойнаймыз, желаниемен ойнаймыз десе, шықса. Енді біздің, мен де айтып кеттім ғана интервьюда, біз енді Афганистан емеспіз ғой деп. Афганистан деп айтқаным мен Афганистанды ол ойнаймайтын халық деген жоқпын. Оларды мен өкпелетуге менің хақымда жоқ, мен өйтпеймін де. Но ол жерде соғыс болып жатыр ғой. Қанша жыл болды? 35 жыл, 36 жыл соғыс болып жатыр. Мысалы да енді. То Союз кезінде барды, көмектесеміз деп. То ана американецтер де келіп, қанша оларды неғып жатыр. Оларда стадион да жоқ жөнді. Оларға аренда береді, мысалы, басқа елдерде, Германияда, Испанияда аренда береді. Просто келіңдер, сендер жандар ашиды ғой. Сөйтіп жүрген нелерге, елге мен әшейін айттым. Біз енді Афганистан емеспіз ғой, бізді үйретуге футбол несі. Біз балдар біледі, 14 жыл біз уже Европадамыз. Олар Азияда, Афганистан. Сол себепте мен айтқаным жаңа, бізді не енді үйрете беруге де бізге керек емес, біз уже полностью футболдың несін білеміз. Ана Смақов сияқты, жаңағы Исламхан сияқты жігіттер бар. Енді менің олардың деңгейі енді Рабен или Рибери сияқты демеймін. Но сәл де болса былай орташалау, былай біздің Англияның командасы болсын, Германияның командасы болсын, былай средний командалармен ойнай беруге олардың да шамасы жетеді, мысалы. Сол себептен бізді осындай әлі үйрету керек, әлі оларға подтягивать ету керек деген сөздің керегі жоқ. Біз уже бәрін білеміз. Только сол балдарды барлық ынтасымен, солардың несімен әкеліп, сол қоя білетін бапкер болса, сол кезде біз үлкен неге жетеміз деген ойымда сондай не бар. Табыстарға. Яғни, жеңістерге. Рахмет. Осы Түркиямен ойынға бір 2 аптадай уақыт қалды. Осындай кезде не істеуіміз керек? Менің ойым қазір бір сұрағанда, мен тағы да ойыншылар алдың ба деп сұрағанда, бас бапкерден ол айтты, тағы да 1-2 баланы алып жатырмыз,
Сонымен енді білмеймін, енді тағы да бір екі-үшеуін алатын шығар. Ол енді қазір осы жылдың ішінде біздің Қазақстанның футболистерінің бәрін көріп қалды ғой енді. Әр жерге барып жүр, өзі Алматыда постоянно ойынға келіп тұрады. Менің көзімше где-то 1-4 ойынға келді ау. Соған қарағанда бұл біздің ойыншылардың бәрін біледі. Әр елдің өздерінің менталитеті бар ғой, мысалы. Олармен сөйлесе білу керек, солармен сөз табу керек, тіл табу керек. Олардың жақсы нелерін білу керек. Мысалы, біреу жақсы угловой не алады, біреу штрафнойды ұрады, біреу комбинация жасайды, біреу 5-6 адамды алдап кете алады. Солардың бәрін құрастырып, өзінің ойымен сондай команда құрып, осыны іске асырам деген оймен бұл неге қойса, сол кезде бір нәрсе болады деп ойлаймын. Түркиямен. Түркия халық білесіздер ғой енді. Олар біздің рейтингке қарағанда олар бізден өте көп жоғары ғой. Неге десеңіздер, олардың ойыншылары барлық шетелде ойнайды. Ана Дортмундта ойнайды, анау Боруссияда ойнайды, неде ойнайды, Баварияда ойнайды. Үлкен не ғой енді, Германияда көп қойлар. Олар үлкен командаларда ойнайды. Соған қарағанда олардың деңгейі де биік бізге қарағанда. Олардың несі де, неде бізде, рухы дейма, духы дейма, сол оларда шыққанда олар бұлай өз несімен ойнайды ғой. Енді барық, намыспен, бұлай сеніп дегендей, алдаса бір екі-үшеуін оларға жолда тұрма дейді ғой, енді алдап кете беретін. А бізде тұрып қалады топты, кімге берем деп қалады, сол кезде уже уақыт көп кетіп қалады да бізде. Онан кейін артқа береді топты. Сол сәл қорқыныш, онан кейін бар басқа балдарға да не қылады, жұғады. Сөйтіп бір-біріне қарайды, мынау сәл сасып қалды, менде онша ойнай алмай қалады. А оларда ондай жоқ. Сол себептен бізге соны іске асыра алса біздің бас бапкеріміз, мен ойлаймын, Түркиямен жақсы ойын көрсетуге біздің шамамыз бар. Ұлттық құрама командасынан кейін Премьер лигасының 12-ші туры өтті. Осы 6 матчтың ішінде ең қызық деп айтпаймыз, бірақ өте қызық бір матч болды. Алматыда Қайрат пен Ақтөбе ойнады. Алматыда орталық стадионда Қайрат пен Ақтөбе арасындағы матч өтті. 12-ші турдың басты кездесуін тамашалауға стадионға 12.500 жанкүйер келді. Бірақ қос команда жанкүйерлері алғашқы таймда сүйікті футболшылардың орындауында гол көре алмады. Екінші таймда ақтөбеліктер мүмкіндікті мүлт жібермей есепті ашты. Маркос Пиззелли берген пасқа бірінші жеткен Сергей Хижниченко баспен тамаша гол соқты. Осыдан кейін шаршап қалған Маркос Пиззеллиді бас бапкер Владимир Газаев, Алексей Антонов қалмастырды. Украиналық легионер алаңға шыға салысымен алыстан жойқын соққы бағыттады. Қайрат қақпашысы Плотников қолда тұрған допты тоса алмай, қақпасына екінші голды жіберіп алды. Әрине бұл алматылықтар үшін ауыр соққы болды. Дегенмен Владимир Вайс шәкірттері ойынның соңына дейін матчты құтқарып қалуға тырысты. Кездесудің 86-ші минутында ақтөбеліктер айып алаңында ойын тәртібін бұзды. Төреші Артем Кучин еш ойланбастан допты нүктеге қойды. Пенальтиді орындаған Бауыржан Исламхан өзінің ұлттық құрамадағы әріптесі Стас Покатиловтан айласын асыра алмады. Жас қақпашы допты тырп еткізбей қағып алды. Бұл арада Алматыда қатты жел болып, ауа райының да қолайсыз болғандығын ескере кеткеніміз жөн. Одан кейін ойынға қосымша белгіленген минуттарда Жерар Гоу сол қапталдан берілген пасты жерге түсірместен қақпаға дәл бағыттады. Кодиварлық шабуылшының бұл биылғы маусымдағы 11-ші голы болатын. Одан арға Қайраттың қайраты жетпеді. Ақтөбе көш басында. Енді осы матч туралы. Осы ойынды көп жанкүйер күтті. Мысалы, ана Буркина Фасомен ойнағанда 3000-дай халық жиналды. Қайрат пен Ақтөбеге 10.000-нан асып кетті. 10.000 сәл асты да. Соңғы жылдары Қайрат пен Ақтөбе арасында өте қызық. 10.000-нан асты. Где-то 10.000-нан астау деймін. Неге десеңіздер, Ақтөбенің де жанкүйерлері келді. Екі секторды алып алды. Екі секторды ма, үш секторды ма. Енді жақсы не берді, поддержка берді өз командасына.
Соған біз де дайындалдық. Не енді адам футбол дегеннен кейін енді жеп жатқан асын жерге қояды дейді ғой. Сол сияқты біз де күттік бұл ойында. Жаңағы Қайрат Алматы мен жаңағы Ақтөбенің ойыны біз күттік. Енді ол жерде оны кейін жаңа ғана сол жерде істейтін бас бапкер Газаевтың әкесі келді. Сол жерде барлықтар келіп, акиматтан келді бәрі. Сол жақсы ойын көреміз дегендей қылып. Оның алдында Қайрат Атыраудан ұтылып қалды. Мен сол кезде де айттым, мыналар что-то несі жоқ қой былай. Әр команда өздері қанша бірінші, екінші орында келе жатқан командалар, басқа командалар келгенде, мысалы Ресейдің командаларына қарасаңдар, Зенит болсын, жаңағы ЦСКА болсын, басынан бастап бірінші нөмірмен ойнайды. Бірінші нөмірмен. А бұл жерде ана немен де кубоктан ертіспен де жаңағы Қайрат кубокта. Оны кейін жаңағы мына Атыраумен де, оны кейін мына Ақтөбемен де бұлай несі жоқ. Бұлай жаңағы атақаға шығу сразу басынан бастап жаңағы допты ана алдына теуіп жүгіріп бәрі сол жерде прессинговать етіп сол жерде ойнамын десем, жоқ, қайтадан Ақтөбе бірінші немен нөмірмен ойнап жатыр да. Мен сразу жүрегім дір ете қалды. Сөйтіп жан-жағыма бүйтіп қарап қоямын да, мен ойлаймын, не болып қалды бұларға деп өзімді. Бұлардың несі оншақ келтіремей жатыр ма? Бұлар неменеге шаршап қалған ба? Не үшін бұласы? Мысалы, әлемде бірінші, екінші орында келе жатқан командалар екі рет өз полюсында ұтылмайды подряд. Ұтылмайды. Ұтылуға олар вообще хақысы жоқ. Оның кейін түсінбейді ана жанкүйерлер. Как это так? Если Барселона бар ғой, өз полюсында екі рет ұтылса, Мессиң бітшін шығарады. Там идет уже полностью там интернет болсын, жаңа не болсын, газет болсын, бітшін шығарады, мына ойнамайды деп. Сол жерде мен де таң қалдым ойынына. Жақсы ойын көрсетіп дегендей қылып айтады. Мысалы, ой, интрига была, там друг на друга шли, там стена на стену деді, ол әңгіме ода емес қой. Әңгіме результатта. Сен бірінші ойында Атыраудан ұтылдың ба? Да, ұтылып қалдық, болмай қалды, не деп айтуыңа мүмкін. А мына екінші ойында, енді не қылсаң да оғыл, худой конец әйтеуір тең түс, мысалы да, но ұтылма. Әсіресе Ақтөбемен. Әсіресе Ақтөбемен сен оны жіберіп қоясың дедім, уже алға. Ол жіберіп қойды қазір. Олар сразу орысша айтқанда 6 очковый дейді ғой, 6 очколық ойынды ұтып кетті. Анаяқта тең түсті Қайрат олармен. Олар келді Қайрат кетті. Сөйттіғын 20 қанша очкосымен алдына кетті. Қайрат 18-мен қалды. Енді мұнаяққа жету, ол да бір сара. Олар да өздерінде ойнайды, Қайрат сыртқа шығады, или өзінде ойнайды Таразмен. Таразда жақсы команда келе жатыр енді. Алтылықта келе жатыр ғой. Сол себептен мен де ойланып қалдым бұлай. Құрама командаларымыз бұлай ойнайды, біздің клубтағы командаларымыз бұлай ойнайды. Бұлар өздерін аяй ма, неге аяйды футбол десе. Бұлар енді әшейін жүрген, енді бұларда не команда, не ғой ойыншылар, бұлар тегін ойнамайды. Бұлар ақысын алып ойнайды. Бұл ақыларда азы не емес. Сол себептен бұлай өзім ойым, бұларға психолог керек па, жақсы бапкерлер керек па, оларды бұлай жаңағыдай сізге айтып кеттім ғой, Бесков сияқты. Сондай бапкер керек па, бұлай айтқанда сөзін екі етпейтіндей. Қандай ойыншы болсаң да, мысалы. Профилактика. Да. Сонда менің ойым жанкүйерлерге де жақсы болады, футболистердің өздеріне де жақсы болады, и командаларға да жақсы болады. Осы ортада Шымкентте Ордабасы мен Шахтер ойыны жайлы бізде қысқаша бейнематериал бар. Соны тамашалап көрейік. Өткен апта соңында Қазақстан премьер-лигасының 12-ші турының матчтары аяқталды. Ордабасы өз алаңында Қарағандылық Шахтерді қабылдады. Бұл арада алаң иелерінің бапкері мен негізгі құрамның бірнеше футболшысының өткен маусымда Шахтерді өрге сүйрегендігін айта кетуіміз керек. Биылдан бастап кеншілер ұжымында қаржыдан қысылтаяң жағдай туысымен олар оңтүстікке қарай ойысқан.
Ал Шахтер командасының жағдайы енді ғана орнына келе бастағандай. Тіпті команданың бас бапкері қызметіне жақын арада ресейлік маман Валерий Карпинді келіп қалуы ықтимал деген әңгімелер бар. Алғашқы таймда есеп еш өзгермеді. Ал ойынның соңына қарай алаң иелерінің бір шабуылы өз нәтижесін берді. Александр Трайковичтің голы ордабасыға маңызды 3 ұпай әкелді. Ордабасы осы матчтан кейін турнирлік кестенің екінші сатысына көтерілді. Бақтияр аға, осы ғаламтор желісінде Шахтердің бапкері болып Валерий Карпин дейді, болып келеді. Шахтерға ма? Иә, деген ондай әңгіме бар да интернетте. Осы сіздің ойыңша осындай мықты мамандардың Қазақстанға келгені дұрыс па, немесе дұрыс емес пе? Енді Валерий Карпин деңгейі өте биік қой. Неге десеңіздер, осы Спартак Москва командасында өзі ойнады. Оны кейін неге кетті? Сельта, неге Испанияға. Содан кейін барып, ол бас бапкер болып, осы неге келді? Спартак Москваға. Соны жақсы, оның қарамағында, оның басқаруымен жақсы ойындар көрсетіп, Спартак Москва командасы где-то екінші орынға шейін көтерілді. Үшінші орында точно. По-моему, үшінші орындарға жүрді. Оны кейін сәл түсіп қалып, где-то 6-шы орынға ма, 5-шы, 6-шы орынға сөйтіп, оны жаңағы команданың иегесі Федун жаңағыдай сөйлесіп, екеуі келісті, бұл кетті. Сөйтіп, бұл қазір Испанияның бір командасында бас бапкер болып істеп келді. Білмеймін қазір, оның келуі ол Қарағандыға жақсы болады деп ойлаймын. Біздің Қазақстанға да жақсы болуы мүмкін. Неге десеңіз, ол футболды түсінетін, білетін, әшейіннен келмейтін, ондай бапкер бізге келсе, бізге плюс болады деп ойлаймын. Плюс болады. Неге десеңіз, ол бір жағынан аты бар, деңгейі бар, футбол жайлы біледі, шетелде ойнап келген, ол кедей емес, бір жағы. Ол кедей емес, ол өзі баршылық ода. Ол футбол жайында жақсы Шахтер командасына үйретеді деп ойлаймын. Егер ол келсе, оны қалай алатын, енді қалай немен шақыратын мен білмеймін, қандай өздерінің арасында қандай сөзі. Но ол келсе өте жақсы болады. Солай ойлаймын. Біздің олар келсе, біздің Қазақстанның, біз енді өзіміз федерацияның атынан да айтамыз, қанша өзімізде ойымызда солай, оның қарамағына Карпин әкелген адамдар емес, мысалы Ресейден, біздің Қазақстанның жігіттерін қою керек. Мысалы екінші бапкер, үшінші бапкер деген сияқты. Соның қасында жүрсін. Соны үйренсін. Ол не дейді нелерге, біздің футболистерге, ол қалай айтады, мына ойыннан кейін не сөйлейді, ойынға дейін не сөйлейді, восстановительный кезінде не сөйлейді, оны кейін барып ойын болып жатқанда не сөйлейді, қандай замечание береді, қандай жерде замечание береді, не айтады, соның бәрін үйрену керек. Соның пайдасы бізге үлкен көп болады. Бізде де бір өзіміздің Маурини шықсын да деп. Соны енді содан Құдайдан тілеп жүргеніміз сол ғой. Неге десеңіздер, біздің Қазақстан дейміз, енді өліп не қылатынымыз осы еліміз, жеріміз, Қазақстанымыз дейміз. Осы Қазақстаннан, мына Москваға ма, неге ма шығып, сөйерде финалда 32 команда ішінде біздің команда жүрсе, біз не дейді ана, төбеміз неге жетеді дейді, көкке жетеді дей ма? Ана Лужникеде ойнаса бар ғой мысалы. Ол кезде Лужнике стадионының бар ғой, жартысынан көбі қазақтар болады ғой. Өрде отырады бәрі. Сол ойынға барады. Арман ғой. Арман ғой ол. Ол да арман, соған бірінші арман ғой. Сол арманға жету үшін іс қылу керек. Табыну керек. Жүгіру керек, ойнау керек, үйрену керек. Сол себепті мен айтып отқанымда сол Карпин сияқтылар кесе. Арманнан мақсат қылу керек. Мақсат қылу керек. Арманнан мақсат қылу керек. Ол кесе, ол үйрену керек. Оған біздің жігіттерді, біздің былай, не дейді ғой анау, жақсы үйренетін жігіттер болады ғой былай, қағып алатын дегендей. Мынау мысалы Жозе Мауриньоның бар ғой, ол футболист емес.
переводчик болған кезде. Ол переводчик болған. Білесіз, ана ағылшын несінде, тренерінде, Робсонда. Сөйтіп, одан үйреніп, Фергюсоннан үйренді, Робсоннан үйренді, кімнен үйренді, анау Арсеналдың главный тренері, Венгерден. Бәрінен үйреніп, соның бәрін жинап, жаңағыдай тетрадтарына жазып, үйреніп, соның кейіннен өзі тренер болды. Тренер болды дағын бағы шауып кетті, Португалияны неге шығарды Европаға. Одан кейін оны шақыра бастады, қай жерге барса команданы бірінші орынға шығарады. Елордалық Астана осы турда бас бапкерсіз қалған Ертіспен ойнады. Осы ойын тең түсті. Елордада Астана Арена стадионда Астана мен Ертіс кездесті. Өткен турда өз алаңында Тараздан жеңілген Ертіс бас бапкер Дмитрий Черышевті қызметінен босатқан еді. Дегенмен ойынның алғашқы голын керекулік футболшылар соқты. Гол авторы Константин Дудченко. Бірақ елордалықтар аса қатты қобалжымай бірден есепті теңестіріп тастады. Бұл нәтиже бірінші таймда еш өзгермеді. Екінші кезеңде Астана шабуылдары өткірлеу болды. Соның бірінде Станимир Стойлов шәкірттері гол соғып, есепте алға шықты. Патрик Тувумаси берген пасты Таңат Нөсербаев баспен қақпаға дәл бағыттады. Ойынның соңғы минутында шабуылға шыққан қонақтардың бағы жанды. Қарбаласқан сәтте Азат Ерсәлімов Ненат Эричтің қақпасына гол соқты. Есеп 2-2. Бақтияр аға, осы Черышевтің ұлы Испанияда Вильяреал командасында ойнайды. Иә, ойнайды. И жақсы ойнайды. Мықты ойнайды, жақсы ойнайды. Мықты бір ойыншысы. Бірақ әкесі аса қатты мықты бапкер бола алмады ма? Әлде Ол да жаңа айтып отқандай, сіздің мысалы бұрын Совет елі кезінде естеріңізде ма? Афонин, Стрельцов, Воронин деген нелер болды ғой, Шустиков дегендер өте құрама командада ойнады. Совет елі кезінде құрама командада ойнады. Солар бас бапкер бола алмады. Мына жаңағыдай айтқан Мауриньо сияқтылар болып кетті. Бұл Құдай берген бір не? Адам бұлай футболистерге өзінің мақсатын жеткізу, бұлай үйрете білу, соларға айтқанда соның жұмысын бұлай жаңағыдай айттым ғой, Бесков жөнінде де қалай строго сөйлеп, жаңағыдай өзінің несін іске асырып, ойын іске асырып сондай білетін болса, ол болады. Мына Черышев енді баласы жақсы ойын көрсетті, бұл да жаман ойыншы болған жоқ, бұл да жақсы ойыншы болды. Бірақ бұл жерде ол біздің Қазақстанның менталитетін онша не ала алмады. Бұл ойлады, мен келем, сразу команданы бірінші орынға шығарам деп ойлады өзі. Оған енді Смақов та оны о жайында жақсы айтып жүр ғой енді. Черышев деп жаңағы енді осыны жақсы тренировка береді, анау мынау деп. Но бұл жерде бұл неге келіп, оны Ресей командасында істеп келді, онша онда болған жоқ ол. Шетелде онша істей алмады. Сөйтіп келіп, Қазақстанның командасына алып шығарам деп ойлады. Бірақ алған ойыншылары іске асыра алмайды оның несін, ойын. 3-4 командасы, 3-4 ойыншысы келген, онша средний болыпты да алған. Бұның несін ойын іске асыра алмағаны кейін бұл ойындарда, болмайтын ойындарды ұтылып қалды, ұтатын ойындарда. Где-то ұтылмайтын ойындарды ұтылып қалды. Сөйтіп, ол біраз өзінің несін, не дейді ғой, ол ойлады мұна весті көтерем деп. Бірақ жүрегі онша не қылмай, жүрек болмаған екен, не то, что қозғалтамай қалды да, сөйтіп қалды. Яғни кез келген қандай жақсы ойыншысы болса да, бас бапкер бола алмайды ма? Ол бола алмайды. Неге десеңіздер, бұл жерде бас бапкердің бірінші не дейді ғой, ол өте қатты психолог болу керек. Мына Мауриньо сияқты. Өте қатты бұлай требовательный болу керек. Онан кейін барып футболды өте жақсы білу керек. Онан кейін барып оның тактикасын, стратегиясын, қалай ойнайын. Мысалы, 11 адамның қай ойыншым менің, қай жерде ойнайтын қылып алатынды ашып не алмау керек та, ашып атсатпау керек. Соны біліп, сонда қай жерге қандай футболистің іске асып жүрсе, сенің ойың, сол кезде сен бір нәрсе, бір неге жете аласың. Әйтпесем, ана жақсы ойыншы, мына жақсы ойыншы деп ала берсең, ол сенің
тактикаңа түсінбесе, жаңа стратегияңа түсінбесе, ол команда болмайды. Осы турда өз алаңдарында жап-жақсы ойнайтын Тараз бен Қайсар жеңіліс тапты. Таразда қала аттас команда Атырауды қабылдады. Атырау сапында өнер көрсететін Мұрат Тілешев, Абдулай Декате, Жасұр Нәрзіқұлов, Берік Айтбаев секілді футболшылар әр маусымдарда Тараз сапында ойнаған. Солардың бірі Берік Айтбаев ойынның 6 минутында есеп ашты. Бұрыштамадан көтерілген допты қорғаушы қақпаға баспен дәл бағыттады. Өз алаңында жеңілгенді жөн санамайтын Тараз шабуылға лап қойған. Бірақ бірде соққы қақпадан қиыс кетсе, бірде қақпашының қолынан табылып жатты. Ойын бойы қолы жүрмеген әулиеталықтар тіпті 1 ұпайға да қол жеткізе алмады. Ал Атырау болса 6-шы ойынды қатарынан жеңуде. Қызылордада Қайсар тағы да жеңілді. Соңғы кездері жанкүйерлерінің наразылығына ұшырап жүрген аяқтопшылар бұл жолда дегендеріне жете алмады. Тіпті ойынның 13-ші минутында қақпаларына гол да жіберіп алды. Алаңның екінші жарты бетіне берілген алыс диагональ пасты Илнур Мангуткин баспен өте шебер бағыттап Кирилл Пряткинді қапыда қалдырды. Қорғаныстың қателігі Қайсар футболшыларын одан әрі шабуылға шығуға жігерлендірді. Бірақ Владимир Муханов командасы тамаша тактиканың арқасында есепті еселеп кетті. Бұл жолы да стандарттық жағдайдың әсерінен. Айып алаңына асырылған пасқа жүйткіп келген Әлібек Бөлешов бірінші жетіп, алаң иелерін тіпті есеңгіретіп тастады. Бірінші таймда алаң иелерінде тағы да бірнеше гол соғатын мүмкіндік болған, бірақ шабуыл өтіндегі жігіттерге сәттілік жетіспей жатты. Дәл мұндай ұпайсыз ойындар сериясын Қайсар ойыншылары тағы да жалғастыратын болса, қызылордалық жанкүйерлер тағы бір наразылық акциясын өткізуі әбден ықтимал. Ал Бақтияр аға, Атырау осы ойыннан кейін екінші орынға көтерілді. Бұл күткен нәрсе ма, әлде уақытша құлыс па? Менің ойым мына Никитенко мен істескемін. Никитенко бұл футболды жақсы білетін бапкерлердің бірі. Футболды. Әсіресе Қазақстан футболын. Әсіресе Қазақстан футболын Ресейде де істеп келді. Талғайыппен бірге бұлар Грозный командасын мына Ресей елінің кубогын алды. Екеуі істесіп. Оның ішінде енді Коньков та бар. Сол себептен бұл Қайратта мен істеп жүргенде 2006 жыл мен бұны шақырғанмын, өзіме көмекші болды. Бұл особенно мына қорғаныс несін жақсы біледі, тактикасын. Мысалы, қазір линия ойнайды ғой 4. Бұл 5 немен шықты. Сөйттіғын үшеуі центральный, жаңалдегі ойыншы қорғаушылар, екеуі линияда, екі жақтан. Оң жақ, сол жақта. Сол себептен екеуін тағы да бұл әкеп қойды артына. Сөйтіп бұл қорғанысты бірінші бекітті Қайратпен ойнағанда. Мына неменде Таразбен ойнағанда. Сөйтіп бірінші өзіне не жібермеу, гол жібермеудің ойын ойналды. Бір моментті күтеді бұл. Никитенконың сондай ол бапкер. Бір моментті бір не болып қалса, ұстаса, соны салу әйтеуір ана командаға. Сөйтіп таған мына қорғаныс көтеді. Тебе ма, анаяқтан лақтыра ма допты. Еле ойыншылары где-то 1 минут, 2 минут жата ма алаңда, ол өзінің несін. Но сол нені жақсы үйреніп алған бұл тактиканы. Сол себептен әр команда Никитенкомен ойнағанда, қанша қиыншылықтарға жетеді. Бұның ойыны мынандай сұлу ойын емес, тактика, техника көрсетеді. Бұныке только результат. Нәтиже керек болған. Бұның Атыраудың ойынына қарасаң, мысалы, Атыраудың ойынына қарасаң, сен сұлу ойынды көрмейсің. Өз Атырауды ойнағанда көрсететін шығар енді. Сәл одан не команда болса, деңгейі кіші. А бұлар только немен ойнайды. На результат ойнайды да. Сондай бапкер. А Қызылорда болса, Қызылорда ол Дима Агай дейді. Ол осы ойыннан кейін сұрапты, мен отставкаға кетем деп. Оны әкім жібермепті. Мен енді сені әшейінен алған жоқпын, саған осы өзім нем бар, надеяться етем деген дейді ғой, орысша айтқанда. Сен енді қалып, өшеде жұмысты ақырына шейін апар. Жоқ, мен осы Көкшетаудан ұтылғаннан кейін мен кетем деген ол заявление жазғандай бопты да, енді айтыпты несіне. Сөйтсе ол жібермепті дегенде естім. Бірақ Диманың Агайдың
енді өзінің результаттары бар. Ол Павлодарда істеді, бірінші орынға келді командасын, Қостанайда істеді. Ол жақсы не көрсетті ғой енді результат. Енді бұл қазір Қызылорданың неғып шығармай жүргенін мен білмеймін. Ойыншыларын да онша білмеймін оның. Мен бір ойынын көрдім Шымкентте, тең ойнады. Мен барып өйде делегат болғанда. Сол кезде көрдім, мен бір айтатын сөзімді айттым енді Димаға. Осындай деп. Енді бас бапкер болғанын, оның бәрі неңді айта бермесін ғой, ол өзі біледі ғой. Соған қарағанда қазір бұның настроениясы жоқ. Неге десеңіз, өз полосында Көкшетаудан жеңіліп қалды. Енді қазір сырт ойынға алаңға шығады, сөйледі қандай болады, Құдай біледі. Бұлардың бар ойы қазір енді алтыққа іліну ғой. Алтыққа ілгеннен кейін бұлар бөлініп кетеді. Соған енді ілінбей қалам ба деп ойлап жатқан ойы шығар. Но Көкшетау енді жақсы ойын көрсетті деген естідім. 12-ші турда тағы бір хэт-трик орын алды. Жерард Гоудан кейін 3 гол соққан бір матчта Уче Калу тобылдың шабуылшысы. Қостанайлық тобыл 12-ші турда Затобольск қаласында Жетісуды қабылдады. Ойын жауған жаңбырға байланысты сәл кеш басталды, және алаңның да сапасы осыған байланысты күрт нашарлап кетті. Дегенмен кездесудің 37-ші минутында Уче Калу алаң иелерін алға шығарды. Нигериялық шабуылшы кезінде Испания Ла Лигасында өнер көрсетіп, 6 гол соққанда болатын. Арада 6 минут өткеннен кейін талдықорғандықтар ойын тәртібін бұзды. Ортадан көтерілген тамаша пасты ырқына жақсы көндірген Уче Калу есепті 2-0-ге жеткізді. Тобыл ойыншыларында матч тағдырын түбегейлі шешіп тастайтын тағы бір мүмкіндік болды. Жетісу қақпасына белгіленген пенальтиді Томаш Симкович соға алмады. Дегенмен бірінші таймның бұл нәтижесі тобыл жанкүйерлерін қанағаттандырған болатын. Ал екінші таймда есеп айырмасын қысқартуға тырысқан қонақтар өз дегендеріне жетті. Ойынның 65-ші минутында Душан Савич қапталдан келген пасты жақсы қабылдап, екі қорғаушы мен қақпашыны қапыда қалдырып, таблодағы көрсеткішті 2-1 қылды. Кездесудің 73-ші минутында әріптесінен тамаша пас алған Огнен Красич қақпаға тіке бет алып, әріптесі Уче Калуға тамаша пас шығарды. Осы күні 29 жасқа толған Нигерия ұлттық құрамасының шабуылшысы маусымдағы 3-ші хэт-триктің авторы атанды. Бақтияр аға, осы 12-ші турды жалпылама қорытынды жасасақ, не айтуға болады? Менің ойым, мына 12-ші турды жаңағы осы әр өткен тур бізге бір не әкеліп жатыр ғой, жаңалық. Кім ойлады, мысалы, Көкшетау Қызылордаға барып ұтады деп. Мысалы, кім ойлады, Атырау Қайрат ұтады деп. Кім ойлады, Ақтөбе Қайрат келіп ұтады деп. Кім ойлады, Атырау Таразды барып ұтады деп. Неге десең, Тараз Қайратты да ұтып жіберді, Астананы да ұтып жіберді. Сол себептен біздің бұның ішінде жақсы не бар да, командалардың ішінде бізде бұлай әшейін айтып, результатты біле бермейсің. Тоболды ұтпаған команда жоқ. Тоболды Көкшетауда ұтып кетті, Тоболды Ақтөбеде ұтып кетті, Тоболды тағы да бір команда ұтып кетті, өз алаңында. А қазір Тобол 3-1 қып Жетісуды ұтып жатыр. А Жетісу келіп Шымкентте ұтып кетуге сәл-ақ қалды. Сол себептен менің ойым, қазір барлық командалар бірдей. Деңгейімен де, ойын несімен де, ойын ойнауымен де, тактикасымен де бірдей. Бізде такого бір енді асып баратқан бір команда жоқ. Мысалы, Барселона сияқты, Реал сияқты. Басқа командалардан олар кетіп қалады ғой. Или Бавария сияқты. 5 тур бұрын бірінші орын алып заканчивает. Да, чемпион болады. Сондай жоқ бізде. Ол да бір жағынан жақсы. Күтпеген жерде ана командадан ұтылып қалады, мына командадан ұтылып қалады. Ойламайсың да, мына бәрін ұтып жібереді деп. Сол себептен біз енді қазір ойынның мына футболистердің өздерінің несіне, техника жағына мән беру керек, физика жағына мән беру керек. Қайрат сияқты бұлай ойын бастағанда бірінші нөмірмен емес, екінші нөмірмен бастауы да маған загадка. Просто неде? Мен түсінбеймін оны. Әр команда өзінің жанкүйерін қуанту үшін өз полосында жақсы комбинация көрсетіп, жақсы ойын көрсетіп, жақсы голдарымен. Футбол не ол? Футбол гол ғой.
Гол ұрса бәрі мәз болады, дұрыс па? Голсыз футбол емес. Сол себептен менің мына неге айтатыным, бұл 12-ші тур осылай өткенде де мен бір жағынан жақсы деймін. Екінші жағынан 13-ші, 14-ші, 15-ші турлар жақсы болсын, жақсы ойын көрсетсін, жақсы ойындар көрсетсін, жақсы техника көрсетсін әр команда. Сөйтіп өздерінің жанкүйерлерін қуансын, бізді қуансын. Біз енді оған только қуанамыз. Онан кейін біздің одан құрама командамыз жақсы шығады деп ойлаймыз. Сол құрама командамыз Құдай қаласа бір жақсы ойын көрсетіп, Түркияны ұтып кетсек, ол біз енді не дейді ғой, қуанышымыз жер жарады дей ме, сол сияқты болады. Қадірменді көрермендер, осымен бағдарламамыз аяқталды. Студиямызда қонақ болған Бақтияр Баситов. Рахмет сізге аға. Келесі кездескенше сау, саламатта болыңыздар.